Сәлеметсіздер ме? Бұл HTML CSS тест сабақтарының 28-ші бөлімі. Бүгінгі бөлімде біз мен жайлы ақпарат деген парақшаның жасауды жалғастыратын боламыз. Біз өткен сабақта мынаны жасаған едік. Енді статистиканы жасайық мына бөлімді. Ой. Так, бұны жасау үшін бізге HTML-ге барып бірінші код жазып кету керек. Так, бұған да бір section создать етейік. Оған береміз div class дейміз. Статистика болғандықтан мынау цифрлашы сол үшін мен stat деп қысқаша класстың атын бере саламын да. И осы div stat дегеннің ішіне хотя бит сақта болады ше негізі мынау section class row дейміз де и call 4 деп пока беріп қояйын статтың жанына. Одан кейін div бізде болады class stat екі нижний пробел. Анау сандар тұр ғой, мынау сандарын санақ деген білдіреді, яғни ағылшынша ол counter дегенді білдіреді. И бізде так біріншісінде 6 и екіншісінде div бүйтіп жазсақ stat екі нижний пробел label дейік. Label и осы жерде жыл деген текст жазылып тұр. Так, енді результатын көрейік. Аха. Так, енді осыны 4 рет 4 рет емес 3 рет копирт ете салайық. Ой. Ой, Ctrl B-ді бас жіберіп отыр. И енді бізде мына жерде қанша өз? 396 9857 и 8. Так, 396 қазақша клиент. Фото сурет. Так, қате жаза берем. Так, 8-ші жүлде. Так, 8 жүлде. Ой. Так, енді мынаны айта кетейік. Бізде мынандай болып тұр. Неге бұлай болып тұр түсінбедім мен. Бізде бәрінде call 4 деп бердік қой. А, түсіндім. Біз call 4 емес, call 3 деп беруіміз керек. Енді мынаны кетіп көрейік. Иә, мен сол кезде бәрі дұрыс. Бірақ мынау ненің бәрі контейнердің ішінде тұр. Так, бәрі дұрыс секілді. И енді CSS-ке барамыз да. Мына медиалардың үсті жағына stat деп жазамыз. И бізге статқа мынандай ішіне бит жазсақшы. Display flex. Justify Content Center. Яғни мынау текстердің бәрін ортаға жібере салу үшін. Или бетес сақта болады. Оған текст align дейміз да. Center дей саламыз. Көрейік. Ая осылай дұрыс екен. То есть коп код жазып жүргеннен гөрі. Одан кейін енді мынаның барып мынаның үстін басайық. Мына alt деген. И мына prototype. Так, не дейді мынау. Короче, өтірік әңгіме. Так, inspect дегенге барамыз да. Бізде мына шрифт философер деген шрифт екен. Значит, бізге келесінде астында код көрейік. Бұл да философер екен. Бізде, по-моему, философер деген шрифт не еді? Айнымалға теңестіріп алайық, егер естеріңізден шығып кетпесе. Так, font family дейміз да, бізде ол, по-моему, var айнымалыға тең. Font family, яғни екі ма.
Екінші фон фреймға тегеді. Так, просмотреть код карик. Я философер деген шрифт. Так, енді келесі кезекте бізге start counter дегенге үлкен шрифт жазуымыз керек. Оған берейік font size 56 пиксель деп бере салайық. Көрейік бірінші. Мынандай округлитет салайық, лучше 60 пикселге. И астындағы шрифттің түсі сәл өзгешелеу егер де қарайтын болсаңыздар. Значит, бізге келесі класстың аты stat label деген классқа біз color беруіміз керек. Ол color бізде var color 2-ге тең. Ой. Я міне келді. И мына жерге font family. Ой, font size. Бір 25 пиксель береміз ғой. Мына жерде шрифт сәл үлкенірек болу керек мынандай. Аха, бәрі дұрыс. Одан кейін просто енді мына үсті астына отысып бере саламыз. Stat деген кластың padding дейміз үсті астына 20 пиксель береміз. Оң жақ сол жағына ешқандай пиксель бермейміз. Значит, 0 деп жазамыз. Так, 20 пиксель жұта аз секілді, 30 пиксель деп көрейік. Так, 30 пиксель аз секілді, ой, 50 деп. Так, біздің дизайнда вообще арасы өте үлкен екен. 80 пиксель деп көрейік. Иә, бәрі дұрыс келеді секілді. Бірақ қараңыздар, мына жерде мынау басы мен соң жағы бар ғой. Олар мынау то есть олар мынау линия бойынша кету керек секілді. Егер қараңыздар, біздің мынау контейнеріміз мынандай орындалып тұр ғой. И біздің мынау қызылымыз мына жерде тұру керек, то есть осы орында. Ал мынау 8-ші шілде деген мына жаққа жабыстыру керек. Егер де мән беріп қарайтын болсаңыздар, бізде ол text align деген соң мынандай просто блок блок болып тұр ғой. Мынандай бір төртке бөлініп тұр ғой. И соң кесірінен бізде текст алайын деген бәрін центрге жібереді да. И мына жағына нені жібермей тұр. Соны біз туралайық қазір. Оны туралау үшін қалай істесек болады оны. Кәне ең бірінші бетек. Start. First child. Text align. Left teams. Міне сол кезде мына жағына жабысты, бірақ бұны пока тиіспей ақ қояйық қазір. Мен мына лучше мынаны мобильный версиямен сразу адаптивно істеп көрейік. Ой, то есть. Так, мынаны бүйтіп ашайық. И бізде пока мынау адаптивный емес, тағы мынаны қараңыздар, бүйтсең бәрі бір біріне жабысып қалады. Осыны туралау үшін бізге мына жаққа стильдер беріп кету керек, яғни статқа біріншісіне call 12 деп берейік, өйткені андай мобильный версияда, чтобы бәрі по центру кететіндей. Мына first child дегенді пока комментарийға салайын. Чтобы андай мобильный версияда былайынан ортасында тұратындай ше. И call md-дан бастап жоқ. Call sm-нен бастап біз 6-дан береміз, яғни 2 бөлікке бөлінетін деп қазір көрейік. Тек мынаны апсайық. Міне енді қараңыздар, call sm міне бір қатардан болады да, енді біз call sm 6 деп жазған соң уже екі қатарға көшеді. И уже call md-дан бастап 4 қатарға тығып жібереміз. Сол кезде мына қазір қараңыздар. Міне бізде адаптивность деген осы, яғни
кез келген экранга өзү 8 сим тура гана салат. Так, энди бизге только проблема решать этүү керек. Мынаны решать этүү керек бизде. Караңыздар, F12 басайын дегиз. Так, бизде мынау call MD'dan бастап, я. Аха. Call MD'dan бастап бизде жок call эсеминен бастап 4 катарга күшөт. И сон кесирнен бизде ошибка пайда болот. Яны ошибка дегенде жан дегенде эки жака жабысып туруу керек. 10 тууралоо үчүн битемиз. Эгер эстериңизден чыгып кетсе, бизде MD деген, ой, SM деген 576 пикселден басталат деп, значит, биз мына жерге багана текстти скопировать этебиз. Ой, скопировать этип коёк, так, стат тимизде статимизде first child start first child бизде тең болады text align left дейміз. Бірақ сразу қазір қараңыздар. Так, мен first child деген дұрыс жаздым ба? Міне мына лефтке кетті, бірақ ол бірінші ғана элемент кетті. Соны бұндай қылмау үшін біз ntz child деген стильді пайдаланамыз да, и мына жерге odd деп жазамыз. Яғни тақ сандар кезінде лефт сол жаққа жабысатын болады. Ал start ntz child even деген кезде бізде text align right тип. Так, что-то бір түрлі болып тұр шы маған бар ғой. Өйткені мына 8-ші шілде деген былайынан тұрды. И мына жерде stat дегенге барамыз да, stat деген классқа жазамыз да, padding 40 пиксель и 0 деп жазып көрейік, чтобы слишком үлкен аралық болмас үшін. Былай жазған дұрыс па или дұрыс емес па, қалай өз? Осылай қалдыра сайық. Пока болот секілдіші, андай просто JavaScript-пен жазатын болсақ, или мынаны JavaScript емес, бір басқаша бір класспен жазатын болсақ, просто көп бүк өте алмай жатырмын кодты шы. Сол үшін осы күйінше қалдыра салайық, и мыналарды копировать етіп аламыз да соңғы үшеуін. И біз тағы MD-ға барамыз. MD бізде так қайсынан басталатын еді? Так, Flexbox Grid-тан көрейік. MD бізде басталатын еді, по-моему. Так. Call MD деп жазып көрейік. Иә, 768 пикселден басталады екен. Значит, 768 пиксел ішіне жазамыз. Және де кодтарды. И мына жерде уже 60 пиксел дейміз да. Или 70 пиксель. И текст align деп общий бәріне центрге береміз да. И ntz child n 4 n минус 3 дейімізде текст align left болады. Ал 4n минус 1 кезінде right болады. Қазір тексеріп көрейік, енді обновить етеміз. Қазір енді мына қараңыздар, мына бүйтіп үлкейткен кезде болмайды екен. Так, что там на бару? Пусть доктор Газман комментирует слайч. Text align center important to me.
Енді мынау қалғандарына мынандай стиль берейік. Так, бұлай болмайды секілді. Значит, мынау үстіндегілерін біз центрге айналдыруымыз керек. Қайтадан, по-моему, Ctrl-C копирлеп аламыз да. Мына жаққа бастап бәрін центрге жібереміз. Кәне көрейік енді. Мына жерді вообще жоя салу керек. Так, міне вроде дұрыс келді енді, бірақ мынау что-то соңғысы жабыспай тұр. Неге ол жабыспай тұрғанын түсінбедім. 4n минус 1 или просто 4n деп жазу керек. А, вот енді нормально секілді. Бірақ сонда да ше мынау бүйтіп бәрін солге қалдыра салайықшы, что-то қиын болып кетеді секілді мынау. Мынау right дегендердің бәрін жоя саламыз. Бірақ осылай сіздер өздеріңіз егер по желанию осылай қалдырсаңыздар болады, және дегендей ntz childтармен ше. Просто мен андай код қойып кете ма деп жатырмын. И мына жерде просто мен контейнерді жоя саламшы. Сол кезде біздің кодымыз мынандай қалыпта қалады. Так, просмотреть код деп көрейікші. Ой. Так. Біздің мына бірінші секция, ой, бірінші блогымыз былай тұр. Осы күнше қаласасыншы, лучше осылай дұрыс секілді. По-любому мылай қатты бүйтіп разница болып тұрған жоқ шы. Просто алай бағанағындай жазатын болса өте қиын болып кетеді, код көбейіп. Так, сол кезде бізде мынандай результат шығады соңында. Так, нормально. И одан кейін мынау соңындағы мынау текстті жазсақ та болады. Мынаны так қалай кетіп қойды. Так, мына блокты істей салайық ең соңында. Бұны істеу үшін так, мына кодтарымызды бір Beautify файлымен істеп жіберейік. Онда бір section болады да. Оған класс цитата деген ауызша қалай болады екен. Так, ауызша код болады екен. Значит, біз бүйтеміз. Код деген айнымалын теңейміз да. Одан кейін мынандай нәрсе бар. Бізде блок код деген өз сондай тег бар. Яғни бұл цитаталар жазушы арналған өз сондай. И біз осыны қазір текстті копиясы текст деп мына жаққа вставить етейік. Так, F1. Так, енді көрейік не болатқанын. И енді бізге мына артына background беру керек. Оның background беру үшін бір интернеттен бір сурет тартып алайық. Unsplash'ten. Табиғаттың суретін ала саламыз ғой мынау секілді. Так, табиғат nature ағылшынша. Мынандай бір сурет тартып ала салайық. Одан кейін қараңыздар, бізде мынандай қазір проблемный нәрсе болуы мүмкін. Бізде image деген тег арқылы мына суретті лақтыратын боламыз.
Ама сүрөттөрүн эгер мен берип карайт болсоңуздарчы, памяттер слишком көп секилчи, мына 7 мегабайт. Бизге бир памятты аздау керек эт, мына памятты азык тарта алабыз ба? Доланд медиум деп осындай памятты азын тартайыкчы, просто памятты көп слишком 7 мегабайт слишком көп. Так. Мынаны анлайт этебиз де. И мынаны копирт этебиз де. Биздин проекты images'ке барабыз да, reveal in file explorer дейбиз и images'те биз вставить этебиз. И мынаны бир nature back деп жазалы. И бізде мына суретте images nature back jpg и мына жақта background слайд альтернативный тексттің ішіне. И енді қазір қарайық, бізде қазір сурет примерно я үлкен болып кету керек осылай. Енді бізге барамыз да мына код деген код дегенге барамыз. Height примерно бір 500 пикселдей салайық. Жоқ, 500 пиксель көп болып кетеді, 200 пиксель дейік. И width. Жоқ, width ештеңе жазбай ақ қояйық. И сол кезде бізде мынау қазір кішірейе беру еді. Иә, кішіреймейді, өйткені overflow hidden деп жазбағанбыз. Енді бізге осы бүйтеміз. Код дейміз да, соның ішіндегі суретке стиль береміз. Оған height 100%, width 100% дейміз де, и object fit cover дегенді береміз. Сол кезде біздің суретіміз қазір сыйып кету керек міне. Енді бізге осыған мынандай нәрсе беріп кету керек. Одан кейін код дейміз де, соның ішінде блок кодқа стиль беруіміз керек. Оған стиль беру үшін біз енді мынау position absolute деген стиль бе... ой, CSS свойствосын жазайық. Өйткені бізде мынау текстті, өйткені мынаның үстіне қою керек қой, сол үшін бізге абсолютный позиционирование беру керек. И абсолютный позиционирование берген кезде мынау кодтың ішіне position relative деп жазуымыз керек. Өйткені бізде қазір position absolute, қазір егер мынаны мен комментарияға алып position absolute top 0 left 0 десем, қазір ол вообще біздің мынау ненің үстіне шығып кетеді, мына документіміздің қарайтын болсаңыздар, көрдіңіздер ма? Бізге сондай нәрсе болмас үшін квотты біз position relative деген мән беруіміз керек. Сол кезде біздің текст мынаның үсті бойынша кетеді. И мына жерге right 0 деп те жазайық. Одан кейін text align center what. Одан кейін background-қа мынандай цвет берсек болады. RGBI дейміз де 00. Міне 30, потом 0.7 дегенді беріп кетуіміз керек. Әңгіме RGBI деген полупрозрачный болады. Так, пока біздің блок кодымыз что-то үлкен болып тұрған жоқ қой. Так, with 100%. Так, у нас еще не все это с комментариев, а утра тройка, что вы с бэкграундом. А я бэкграундом с полным создал тур. По-моему, на жерде андай не болып тұр ау деймін. With 100% дейміз да, padding margin 0 дейік. Так, padding 0, margin 0. А вот мұн созылды. И мына жерде height дейміз да, 100% дейміз, бұда да тура суретке берген секілді. И мына мына черный экранымыз сәл артына ұзақ созылды, қараңыздар ма. 0.9 десе мына вообще темный болады, міне көрдіңіздер ма?
0.7 дей салайық. Сол кезде мына текстіміз темный фонда ақ цвет дұрыс көрінетін болады. И одан кейін мына жерге display flex align item center деп көрейік. Так, что-то болмады. И justify content center деп көреміз ғой. А вот мы сол кезде сурет текстіміз дәл центрге баратын болады. Так, енді бізге қалғаны, енді мына текстің цветін сәл өзгерту керек. Мына текстті ше копирует ете салайықшы. Мына copy as text дейміз мен бағана анау кавычкалар бекер өшірдім. Кавычкалар бізге керек екен, әдемі болып тұрады. Так, енді одан кейін бұған береміз font family. Бізде ол екінші айнымалы, так font family 2 деген айнымалға тең. И font size 100 пиксел дейміз ба? Ойбай, 100 пиксел көп кетеді екен. Лучше 90 ба, или жоқ, 50 пикселдік көрік. 50 пикселді үлкен секілді, 40 пикселдік. Аха, норман секілді. Одан кейінші мынау код дегенге біз 200 пиксел деп хейтті бердік қой, соны хейт емес, минимальный высотасын берік. Яғни егер биік болса дальше өзі созылып кетсе. Так, что-то былай болмайтын секілді ғой. Хейт қып қалдыра саламыз ғой деймін просто. Бізге пайда 2 несі сау болды. Так, енді мына адаптивный ма көрейік. Норман секілді осылай күйінше қалай берсін. Бізге енді просто мынау font size 40 пиксел дегенде біз 25 пикселге қалдырамыз да. И осыны копирует етіп алып, ой, то есть мына код блок код деген текті копирует етіп алып, бізге мына 768 пикселден бастап, соның просто размерін сәл үлкейте саламыз. Соның размерін біз бере саламыз. Так, font size уже 40 пиксел деп. Міне сол кезде мынандай болады да бізде. Міне шрифтіміз кішкентай болып тұрады. Кейін экранды үлкейткен кезде шрифт кейін үлкейетін болады міне. То есть мына адаптивный болды. Мынау бөлікті кейінге қалдырайық. Келесі сабаққа просто мынау сәл қиынырақ секілді мынау. То есть бұл оңай негізі, бірақ адаптивный қылу жағынан сәл қиын болуы мүмкін. Сол үшін оған бір жеке бір видео арнау керек секілді. Бүгінгі сабақ осы, келесі